опера театрында көрнекті режиссер және сценарист Франко Дзефирелли қойған Джузеппе Вердидің «Аида» спектаклі көрсетілді. Әлемдік опера жауқары Халықаралық опералия фестивалінің аясында театрдың үлкен залының сахнасында ұсынылды. Вот есть такое сочетание цифр, потому что в 2001 году Франко Дзефирелли 2001 жылы бұл қойылымды жасап, Джузеппе Вердидің қайтыс болғанына 100 жыл толуына арнады. Ал бұл жолы біз 23 жылы Дзефириллидің 100 жылдығын атап өтіп жатырмыз. 23 году 100 лет самого Дзефирелли. Шақырылған қонақтардың қатысуы ауқымды қойылымның көркін аша түсті. Олар Италияның атақты опера әншілері, Радаместің партиясын орындаған тенор Диего Кавацин және Амнерис ханшайымның бейнесінде шыққан меццо-сопрано Изабель де Паоли. Ал Монголиядан келген атақты баритон Бадрал Чулуун Батар Амонасра ролін шебер орындады. Екі күнде де дирижерлік пультті болгариялық маэстро Диан Чобанов басқарды. Мотивация и качество работы. Франко Дзефириллидің бұл туындысы шынымен де аңызға айналатын жөні бар. Мен толығымен жұмысыма беріліп, кірісіп кеткенім соншалықты, қалғанның барлығын ұмыттым. Астана тұрғындары өте бақытты деп ойлаймын. Бұл әлемдегі ең үлкен опералардың бірі. Оған қоса бүкіл труппада керемет дайындалған. Әйгілі қойылымды сәтті сахналау үшін 200 адам еңбек етті. Олар опера солистері, ерлер және әйелдер хорлары, балет, оркестр және миманс артистері. Лондондағы Виктория мен Альберт музейі виртуалды көрермендерін танымал экспонаттармен таныстырады. Музей қызметкерлері көрермендерді түрлі ғасырларда жазылған екі портретті салыстыруға шақырады. Оның бірі 18-ші ғасырдағы ямайкалық ғалым, әрі жазушы Фрэнсис Уильямстың портреті болса, екіншісі әйгілі фотограф Ван Ли Бергтің 21-ші ғасырда жасалған автопортреті. Қазіргі уақытта Уильямстың портретін кім жасағаны, оның не үшін және кім үшін жасалғаны жұмбақ күйінде қалып отыр. Кураторы Кристин Чичинский осынау әсерлі портреттердің тарихы және оларды не біріктіретіні туралы айтып берді. Елордадағы Хассанат өнер галереясында Адраспан арт-тобының кескіндемелік және графикалық жұмыстары ұсынылған көрме ашылды. Жусан есі деп аталатын экспозиция көрерменді қазақстандық заманауи 5 суретшінің шығармашылығымен таныстырады. Олар Бейбіт Әсемқұл, Гүлмарал Тәтібаева, Наталья Лигай, Әлия Қаныбекова және Жеңіс Молдабеков. Мы давно наблюдаем за нашими. Биыл құрылған Адраспан ұжымын суретшілерімізді көптен бері бақылап жүрміз. Бұған дейін олардың тобы Қызыл Кадми деп аталды. Айтары бар, заманауи, жас, талантты суретшілер. Олардың жұмысын көргеннен кейін біз өз көрермендерімізді де қылқалам шеберлерінің туындыларымен таныстыруды жөн көрдік. Көрме экспозициясына 55 жұмыс енді. Жусан иісі деп аталуының өзі адамға тән барлық сезімдері, яғни дыбыс, иіс, бейне, жанасулар арқылы туған жерді түсіну және қабылдау философиясына негізделген. Көрме тыныштық, еркіндік, өзгерістер мен жасампаздық сезімін сыйлайды. Это своего рода такой, знаете, как сарқыт. Бұл сарқыттың бір түрі деуге болады, яғни мұнда абстракцияны да, реализмді де әртүрлі техниканы таңдауға болады. Бәріміз кәсіби суретші болғандықтан эксперимент жасаймыз. Сонысымен де өте қызықты көрме болды деп ойлаймын. Мне кажется, получилась очень интересная выставка. Суретшілер шығармашылығында көркем тілдердің үйлесімді бірігуі байқалады. Сонымен қатар, әр қайсының өзіндік қолтаңбасында көруге болады. Қазақстандық шеберлердің жұмыстары ұсынылған көрмені 30-шы жылдеге дейін тамашалауға болады. Ал қазір біз сіздерге жақын күндер өтетін бір қатар іс-шаралар туралы айтып береміз. 19-шы жылде күні Астана опера театрында «Мелодии. Таинственная власть» атты камералық музыка кеші өтеді. Павлодардағы Ертіс музейінде «Шоколандия» экспозициясының жұмысы 30-шы жылдеге дейін жалғасады. Векарта галереясында өтіп жатқан «От Мунка до Босха. Самые загадочные картины мира» көрмесін 30-шы жылдеге дейін тамашалауға болады.